Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің кезекті сұхбатымыздың кейіпкері жас дінтанушы Арулан Қуатов. Қош келдің, Арулан, сені көргеніме қуаныштымын. Жалпы өзін Versus деген жас дінтанушылар ассоциациясын құрған болатынсың. Жалпы соның мақсаты туралы айтып кетсең. Құрғандағы мақсатымыз мынау дінтану, ислам тану ғылымын жаңа деңгейге көтеру арқылы ғылымды өндіріске қосу. Неге? Себебі теория мен практика осы саладағы екеуі бір-бірімен көп жағдайда ұштаспай жатады. Сондықтан біз жастар ретінде, жас мамандар ретінде осы салада ғылымға да үлесімізді қосып, сондай-ақ мынау дін саласындағы мәселелерді шешуде өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Жалпы Версустың құрамында студенттер де бар, дінтану, исламтану, теология мамандықтарында оқып жатқан. Сондай-ақ жас мамандар да бар. Сонымен қатар Түркия сияқты елдерде оқып жатқан жас дінтанушы мамандар бар. Жанталы осыған мүдделі жастардың басын қостық, болашағын осы саламен байланыстыратын қабілетті, дарынды, іскер, білімді жастардың басын қосуға тырыстық. Осы арқылы болашақта үлкен жобалар, жұмыстар атқарамыз керек. Версус деген атында қарсы дегенді білдіреді ғой. Біздің көп жағдайда осы саладағы болып жатқан кейбір нәрселерге көңіліміз толмайды. Ескі мен жаңаның қарсылығы секілді ғой. Бір осы салада жаңа өзгерістер, жаңа леп алып келгіміз келеді жалпы. Қазіргі таңда офлайн, онлайн кездесулер өзіміз жасап тұрамыз. Алыс аймақтардағы дінтанушылармен танысып, бұның бізге көп пайдасы тиіп жатыр. Бізге бірге дамуымызға да үлкен мүмкіндіктер беріп жатыр. Бірімізбен пікір алмасып, кітаптар бөлісіп, қай жағына дамытсақ болады деген секілді. Ертең болашақта 5-10 жылдан кейін бұл сала біздің қолымызда болады ғой. Сонда ортақ бірлесіп, түсінісіп жұмыс жасай алуымызға осы платформаның үлкен үлесі тиеді деп есептейміз. Жас дінтанушылардың имиджін қалай қалыптастыруға болады сен ойынша? Дінтанудың өзі жаңа мамандық енді Қазақстанда. Соңғы 10 жылда таза дінтанушылар қалыптасты. Яғни осы мамандарды көбірек тартсақ, ғылымға болсын, зерттеу орталықтарында, университетте, мектепте, практикалық жұмыстарда, дін мәселесін зерттеу орталықтары бар, мемлекеттік қызметтерге болсын, дінтанушыларды көбірек тартсақ, сол кезде бір жаңа осы дінтанудың буыны қалыптасып, жаңа үлгі қалыптасады. Яғни дінтанушы маман кім деген сұраққа жауап табыла бастайды. Мысалы, мен жас маманмын. Мен егер осы мамандығымды құштарлықпен, махаббатпен жұмыс жасайтын болсам, дәл мен сияқты әр жерде бірнеше жастар болатын болса, бұның әсер етуі жоғары болады басқаларға, жастарға. Осы жолды алуымыз қажет. Ең үлкен күш бұл әлеуметтік желілер. Соның мүмкіндіктерін біз барынша, яғни пайдалануымыз қажет. Екінші, мынау жеке блогерлер қалыптасу керек, жас мамандар. Біреуі сарапшы ретінде, біреуі жаңа жеңіл тілмен түсіндіре ма, мысалы TikTok-та, YouTube-та, Instagram-ның мүмкіндіктерін жастарға әсер ету үшін пайдалануымыз қажет. Бізге бұл не үшін қажет? Қазір көбісі мектепте, мысалы, журналист болуды армандайды, айтишник болуды армандайды. Неге? Өйткені оны кім екен, немен айналысады, қандай жұмыс, барлығынан хабардар. Ал дінтану туралы білмей, тіпті теріс түсініктер қалыптасып кеткен. Біз осы түсініктерді сындыруымыз қажет. Ол үшін жаңа медианың күші керек деп есептейміз. Жалпы осы жағынан жұмыс жасай беруіміз қажет. Біздің тәуелсіздігіміз алғанымызға 30 жыл толып отыр ғой. Жалпы сен ойынша тәуелсіз қазақтың жастары қандай болу керек? Ахмет Байтұрсынов атамыздың бір жақсы сөзі бар ғой. Басқадан кем болмау үшін білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіп керек, күшті болу үшін бірлік керек дейді. Дәл осы ұстаным бүгінгі қазақ жастарына да қажет деп есептеймін. Еркін ойлай алуымыз қажет. Біз тәуелсіздіктің жастарымыз, бірақ еркіндіктің артында жауапкершілікті ұмытпауымыз қажет. Негізгі қаруымыз, күшіміз білім мен ғылым, тірегіміз осы ұлтымыздың мәдениеті, құндылықтары, ділі, тілі болуы қажет. Сол кезде біз жастар ретінде, жеке тұлға ретінде озып, әрі елімізге де үлесімізді қоса аламыз деген ойдамын. Арулан, алтын уақытыңды бөліп келгеніне рахмет. Қуанышты күндерде жүздескенше. Рахмет сіздерге де, рахмет.